Ал оңтүстік Кореяда коронавирусты жұқтырудың жаңа 5 дерегі тіркеліп отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы елге эпидемиологтардан құрылған шұғыл әрекет ету тобын аттандыру туралы шешім қабылдады. Мамандар корейліктерге төніп тұрған эпидемия қауіпімен күрес жүргізуге барынша атсалысатын болады. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Оңтүстік Кореяның денсаулық сақтау министрі қауіпті вирустың тез таралуына алғашқы науқастарды емханаға қабылдау кезінде қауіпсіздік шараларының сақталмауы себеп деп отыр. Министр коронавирусты 30 адамның жұқтырғанын растады. Оның екеуі көз жұмған, тағы үшеуінің халі нашар. Дәрігерлер ауру белгілері байқалған тағы 398 кісіні қатаң бақылауға алды. Кеше ғана карантинге байланысты 791 адам оқшауланса, бүгін олардың саны 1000-нан асады. Шынымды айтсам, мен қатты қорқамын. Сол себепті бетперде тағып алып, оны мүлдем шешпей жүрмін. Меніңше билік осы мәселеге барынша назар аудару тиіс. Ауруды жұқтырған науқастардың барлығы Кёнгидо провинциясындағы емханаларға жатқызылған. Сол себепті жергілікті билік өңірдегі 230-дан астам балабақша, мектеп пен жоғары оқу орындарын уақытша жауып, қызметкерлерін жоспардан тыс демалысқа жіберу шешімін қабылдады. Білім ошағында аурудың таралуын болдырмау үшін барымызды салуымыз қажет. Осы орайда провинциядағы 209 мектеп жабылды. Бірнеше студент пен мұғалім карантинге жатқызылды. Алдағы уақытта ауруды жұқтырған науқастармен тікелей қатынаста болған азаматтардың барлығына елден шығуға уақытша тыйым салынуы мүмкін. Ел арасында вирустың пайда болуына жақында ақыштың Кореяға сібір жарасы бактерияларын жіберу жағдайы себеп деген қауесетте тарап кетті. Алайда жергілікті билік бұл хабарды жоққа шығарып отыр. Айта кетсек, коронавирус алғаш рет 2012 жылы Сауд Арабиясында анықталған. Ауруды жұқтыру деректерінің 41% өліммен аяқталды. Індетке қарсы вакцина әлі күнге дейін табылған жоқ. Дариға Ташенова, Қанат Базылхан.